Қайырлы кеш, көрермен, тікелей эфирде Алматы облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда Әсел Ошан, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алматы облысының әкімі Қарасай ауданына іссапармен барды. Аймақтың тыныс-тіршілігімен танысты. Ауданда бой көтеріп жатқан бірнеше жаңа нысандардың құрылысымен танысты. Өңір басшысының іссапар барысынан Аяулым Жүрсінқызы баяндайды. Қарасай ауданында әлі күнге дейін үш ауысымда оқитын 6 мектеп бар. 1700 балаға орын жетіспейді. Осыған байланысты биыл ауданда жалпы саны 27 жаңа білім ордасы бой көтереді. Оның 11 жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынбақ. Жаңа оқу жылында 8 мектепті қолданысқа беру көзделіп отыр. Сондықтан да өңір басшысы Марат Сұлтанғазиев іссапарының басын салынып жатқан бір мектептің құрылыс алаңынан бастады. Сейчас активно мы ведем все блоки, 10 блоков задействованы, планируем до конца мая, начало июня завершить каркас и приступить уже к отделочным работам. Также параллельно ведутся у нас с образованием, сейчас директора назначит, и летом хотим завершить ее до конца августа. Елтай ауылдық округінде салынып жатқан мектеп 1200 орынға шақталған, алып жатқан аумағы 3 гектар. Бас мердігер компания BI Global жауапкершілік шектеулі серіктестігі. У нас Алматинская область делится на две части: запад, восток. Жалпы облыс аумағында іске асып жатқан жобалар батыс және шығыс болып екіге бөлінеді. Біз батысқа жауап береміз. Бүгінде жұмыс қарқынды түрде жүріп жатыр. Дер кезінде өткіземіз. Құрылыс алаңында 40-тан астам жұмысшы, 10-ға жуық техника бар. Барлығы жеткілікті. Келісім шартқа сәйкес. Қарасай ауданында бой көтеріп жатқан нысандардың бірі азын қоймасы. Ірі қоймалар жиынтығы елдегі логистика бағытын дамытуға арналған. Нысанның жалпы аумағы 500 гектардан асады. Құны 70 миллиард теңге. Осы жылы құрылысын толықтай аяқтау көзделіп отыр. Жаңа 4500 тұрақты жұмыс орны ашылады. В целом мы видим, что есть мультипликативный эффект, что помимо людей, которые будут работать на самом предприятии, будут работать и в обслуживающей сфере до порядка 5000 человек. Қазақстандық құбыр арматурасы зауыты 2010 жылы ашылған. Тұрақты түрде 40 адамды жұмыспен қамтып отыр. Негізгі қызметіне газбен жабдықтау жүйелері, мұнай газ өндіру, мұнай газ тасымалдау, өнеркәсіптік бекіткіш және құбыр арматурасын өндіру және тасымалдау жатады. В октябре начали, уже запустили. В сентябре начали, сейчас на данный момент запустили. Сейчас запустили. Нам еще 3 месяца, дай Аллах, 3 месяца и через 3 месяца. Айта кетейік, зауыт ұжымы елде өтіп жатқан «Таза Қазақстан» экоакциясына өз үлестерін қосуға ниетті екендерін жеткізді. Сондықтан Марат Елеусізұлынан зауыт алаңына ағаш отырғызуды сұрады. Әрине, біз үнемі Қазақстан үшін еңбек етеміз. Енді «Таза Қазақстан» үшінде өз үлесімізді қосып жатырмыз. Зауыт алаңын көгалдандыру жұмыстары енді басталғандықтан әзірге 20 түп ағаш отырғызылды. Бірақ біз мұнымен тоқтамаймыз. Алдағы уақытта ағаштардың санын 100-ге жеткізгіміз келеді. Естеріңізде болса, өткен жылдың қазан айында Қарасай ауданында тарихи оқиға болды. Мұнда аудан құрылғалы бері болмаған тұңғыш өнер мектебі ашылды. Облыс әкімінің қолдауымен өз жұмысын бастаған өнер ордасы бүгінде ел игілігі үшін жұмыс істеуде. Мұнда 400-ге жуық бала мен 100-ге жуық ұстаз еңбек етеді. Мектепте музыка, көркем өнер, хореография, театр бөлімдері бар. Сіздің келгеніңізге орай осылай сүйрет салып дайындап. Мен рамкаға салайын. Ага, хорошо. Спасибо. Рахмет, рахмет. Бізге ескерткіш болады. Но успех вам, дети. Спасибо. Буквально с октября месяца школа работает, но уже полная, я так понял, да? Да. И музыкантов много, и художников. Художниктеріміз бар, сүйретшілеріміз бар, әншілеріміз бар, хореография, цирк өнері бар біздерде. Театр. Театр. Театр, актерское мастерство. Аха. Атегетек өңір башысы Марат Сұлтанғазиев ауданда салынып жатқан нысандардың құрылысын жіті бақалды ұстауды тапсырды. Себебі олар дер кезінде халық игілігіне берілуі керек. Аяулым Жүрсінқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысы, Қарасай ауданынан. Алматыда ірі мегаполис маңында тұрса да, Қарасай ауданында әлі күнге дейін ауыз су проблемасы бар. Әсіресе жаңбырлы күндері халық әбден әбігерге түседі. Бұл туралы Алматы облысының әкімі Марат Елеусізұлының аудан тұрғындарымен кездесуінде айтылды. Онан бөлек, бұл аймақта жол мәселесі шешілмей тұр. Өңір басшысының шешімі қандай, халыққа қандай жағдай жасалады? Сюжеттен көріңіздер. Алматы облысына қарасты Қарасай ауданы халық саны бойынша алдыңғы орындарға ие. Мұнда саяжайлар көп. Сәйкесінше халықтың әлеуметтік сұранысы да жоғары. Мұны ескерген Марат Елеусізұлы ауыл әкімдері мен аудан депутаттарына қатаң сөгіс берді. Бірінші кезекте тұрғындар саны бойынша басым тұрған әкімдерді сұрақтың астына алды. 17 саяда қаражат құйып отыр.
Таңдар бәрін онда. Давай рассрочкаға или бірдеңе көндірейк, келсейк. 22 мың халық деген ол почти Балқаш ауданы кішкене ғана аз болып тұр ғой. Балқаш ауданы 28 мың. Ал мына жақта сондай халық қарызға батырып отырамыз ба? Сол жұмыстармен айналысу керек. Жасылын тоқыжыш, анау не біздің отдел бар ғой, Айгүл Матамна. Солармен бірлесіп істеңдер. Аудан орталығы Қаскелен қаласының әкімін өңір басшысы ерекше назарға алды. Басты сұрақ Қаскелен қаласының тазалығына қатысты болды. Марат Сұлтанғазиевтің айтуынша әлеу желіде қалада ашықтан-ашық тау болып шашылып жатқан қоқыс видеолар жетерлік. Бұл әкімнің халықпен дұрыс жұмыс істемеуінің дәлелі. Керек болса, сол шашылып жатқан көшелерді жұмысшылармен бірге барып тазалау керек деді ол. Қаскелен. Очень много жал. В этом в соцсетях везде. Мы сейчас в данной ситуации исправляем, работаем непосредственно с детьми. Что сделали по субботнику? Штрафы. Башылармен кездесуден кейін Алматы облысының әкімі уақытын Қарасай ауданының тұрғындарына арнады. Жиынды Қарасай ауданының әкімі бастады. Жалпы Қарасай ауданы бойынша 2024 жылдың 1-90-ның қорытындысына сәйкес негізгі әлеуметтік экономикалық көрсеткіштері төменгідей орындалды. Өнеркәсіп өндірісі 149 миллиард теңгеге жетіп, 3.1%-ға өсті. Ауыл шаруашылығында 12.1 миллиард теңге өнім өндіріліп, нақты көлем индексі 102.7% құрады. 25 миллиард теңге инвестиция таратылып, 21%-ға өсім көрсетті. Қарасайлықтардың 80%-ның проблемасы сол баяғы ауыз су мәселесі. Себебі бұл ауданға келетін су тікелей өзен арқылы ағады. Сондықтан жаңбыр жауса бірден лайланып, сазға айналады екен. Қашан біз ел қатарлы таза суға қолым жетеді деп налған халықтың күдері таусылып, үміт үзілуге шақ. Сонан кейін Виаштранс компаниясы су болмаған жағдайда енді ол қазір жаңа ертең жүргізеді. Бір сүгіні биыл келесі жыл дейміз. Енді ол білмеймін қалай ақша бөліп сіздердің шешетін уақыттарыңыз ғой. Бірақ су болмайған кезде біздің ауылға водовозбен су жіберсе. Мен оны негізі ақшаны біз сол кісілерге төлеп отырмыз. Сол компанияға ақшасын бәрін уақытымен төлейміз. Енді бізге сол су болмайған кезде таза су жеткізіп беруін сұраймыз. Ол еді қазір республикалық бюджетке өтінім жібереміз. Алдында осы ауылдың азаматы Мақсат Мәлікұлы оқысымен де сөйлескенде айтқан, пайыздарым қашан дайын болады жалпы ауданға қатысты. Республикалық министерстволар қатысты болса, біздерге жіберіңдер, біз көмектесеміз. Сондықтан Шалқар ауылдың амбулаториясы бар, суын сол кісіге береміз, ағатай министерстводан көмектеседі деп өзіміз ойлаймыз. Бірақ қазір екеуінде пайыздесі дайын, ағартай сол қаржы бөлу неге жұмыс істейміз үшін. Келесі көтерілген мәселе тікелей Алматы облысының әкіміне қатысты болды. Белгілі болғанда айналмалы Қаскелен тас жолында әлі күнге дейін жарық тартылмаған. Бұл тікелей облысқа қарайды. Салдарынан жол апатының саны артып, адам өліміне алып келеді. Одан бөлек өңір басшысына тағы бір қатар сұрақтар қойылды. Марат білесіз, бір жыл бұрынғы Абешин муниципальный школа әлі солаймен тұр. Сіздің бюджетіне мен Қарасай ауданына ешқандай претензиям жоқ, өйткені бұл облысқа қарайды. Сізге сіздің финансовое управление барлық сотты жеңіліп қалған, оны ешкім білмеген, как вы это могли пропустить. Енді ремонт тоқтап қалды менің музыкальный школам. Бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, тоже облысқа қарай. Абылайханов көшесі халық, біздің Қаскелен халқы уже шаршады. Жол жоқ, тротуар жоқ облысқа қарай сізге. Үшінші сұрақ, ветка трассы. Освещение. Адамның өлімі жоғарғы трассада ай сайын болып жатыр. Тоже облысқа қарай. Барлық претензиям сізге, Марат Елеусінович. Қарасай ауданының сельский округтары, районы бәрі 24/7 жұмыс істеп жатыр. А облыс сіз айтқан обещаниеңізді орындамай жатыр. Қаскеленге сіз тек күзде келесіз, сондықтан мен осы жерге келіп отырмын. Ана музыкалық мектеп бойынша мынау жанымыздағы ауылда бір мектепті уже іске қостық. Ол жұмыс істеп жатыр, уже 400-ден астам баланы оқытып жатыр, бағана кіріп шықтық. Былтыр ғана алғанбыз, октябрьден бастап уже толық жұмысына кірісіп кетті. Бала саны қанша? 460 бала деді ме? 447 бала бүгінгі осы ауылдан Қаскеленнен де қаттап сонда оқып жатыр. Бағанағы Қаскеленнің ішіндегі мектеп бойынша действительно
соттың шешімі болған, бүгінгі апелляция несі сроктары қайтадан іске қосылған, ол сот әлі алдымызда. Сол сот біткен соң құрылыс жұмыстарын бастаймыз. Ал енді бағанағы жол мәселесі, ол енді бізде келесі апталық, 5 апта бойынша бізде «Таза Қазақстан» акциясы жарияланған, келесі апта біз сол жол мәселесіне бөлеміз. Қорыта айтқанда, өңір басшысы Марат Сұлтанғазиевтің Қарасай ауданына жасаған іссапарында біраз мәселелер шешімін тапты. Енді халықтың үміті ақталып, уәде етілген жұмыстар дер кезінде аяқталса болғаны. Айылым Жүрсінқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысы, Қарасай ауданынан. Алматы облысының әкімі Қарасай ауданында өткен жасыл аймақ апталығына қатысты. Таза Қазақстан экоакциясы аясында ұйымдастырылған шараға өңір басшысы арнайы барып ағаш отырғызды. Жергілікті тұрғындар акцияның барлық қатысушыларының іс-әрекеттерін үйлестіру үшін аудандық және ауылдық деңгейде қоғамдық ірі штабтар құрды. Ірі кәсіпорындар мен ұйымдардағы үйлестірушілер жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп санитарлық тазалау және көгалдандыру жұмыстарын жүргізді. Аталған экоакция аясында шамамен 15 мың ағаш көшеттерін отырғызу, сондай-ақ жасыл желектерді күту және басқа да іс-шаралар жоспарланған. Осы мақсатта 450 арнайы техника жұмылдырылды. Айта кетейік, Таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы шеңберінде елді мекендерді, мәдени-тарихи орындарды, су айдындары мен өзендердің аумақтарын санитарлық тазарту бойынша 500-ден аса іс-шаралар ұйымдастырылмақ. Түркістан облысы Мақтаарал ауданынан, мына Өмірзақ ауданындағы ауылында мына мектеп құрылысын жүргізіп жатырмыз, иә. Бізге шимшар сай айтқан жоқ, біз өзіміз ұжыммен келіп атсалысып 2-3 күннен бері мына мусорларды тазалап, мына көгалды отырғызып атсалып жатқан жеріміз енді осы. Бізден дәл қазір 70 кісі бар, мында жүріп жатқан 70 құрылысшы бар, соның 40-ы осында. Бұл кәнеке жақсы ғой, бұл елдің дамуының көгерген не дейді, қалай айтсам. Таза жасыл Қазақстанды қолға шыққан жақсы ғой дегенмен. Қазақстан халқы ассамблеясының 33-ші сессиясының отырысы өтті. Бірлік, жасампаздық, өрлеу тақырыбындағы сессияға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев төрағалық етті. Елдегі төтенше жағдайға байланысты сессия биыл онлайн форматта өтті. Онда көптеген мәселелер талқыланды. Атап айтқанда, су тасқыны, мемлекеттік тіл мен ел бірлігі туралы кеңінен сөз болды. Мемлекет басшысы Қазақстан халқы ассамблеясының ел үшін осындай қиын сәттерде маңыздылығын атап өтті. Ол бір тұтас ұлт ретінде жұдырықтай жұмылып, барлық қиындыққа қарсы күресу керектігін айтты. Онлайн форматта өткен сессияға бүкіл ел бойынша Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері қатысты. Ал қатысушылар халқалы басқосуда көтерілген мәселелерге қатысты өз пікірлерін де білдірді. Большая помощь была оказана в Матинской области. Алматы облысынан зардап шеккендерге көмек көрсетілді. Біздің еріктілер оған дайын, гуманитарлық көмек те мол болды. Сондықтан біз әрқашан алдыңғы қатарда тұрмыз. Маған ұнаған ең маңызды нәрсе президенттің мемлекеттік тіл туралы айтқан сөздері. Біз бұл жұмысты сөзсіз жүргіземіз. Президент ассамблеяның қызметі 5 түрлі әлеуметтік кедергілерге қарсы күресте де маңызды деп рөл атқаратынын атап өтті. Мәселен, нашақорлық, құмар ойындар, отбасылық және қоғамдық зорлық, зомбылық, вандализм және ысырапшылдық. Алматы облысында әр түрлі этнос өкілдері тығыз қоныстанған. Сондықтан ассамблея мүшелеріне артылған жүк ауыр. Олардың айтуынша, ел басшысы 38-ші сессия қатысушыларына үлкен әрі күрделі міндеттерді жүктеген. Өзекті мәселелерінің ішінде мына біздің болашақ ұрпақты тарихи өкпе реніштерден, догматизмнен ада болу тиіс керек деп айтты біздің президентіміз. Яғни балаларды қазіргі таңда жаңағыдай өскелең ұрпақты бір тұтас мемлекет ретінде тәрбиелеу өте маңызды деген мәселелер айтылып жатты. Яғни мен өзім оған қосыламын, себебі өзім мектепте жұмыс істегендіктен, балалармен, жастармен жұмыс жасап жатқандықтан ол мәселе өте жаңағыдай өте маңызды деп ойлаймын. Қонаев қаласының жаңа әкімі алғаш рет мәслихат депутаттары және қоғамдық кеңес мүшелерімен кездесті. Халық қалаулылары шаһар басшысына проблемалар қатарын тізіп, шешу жолдарын қарастыру қажеттігін айтты. Әлі күнге дейін шешілмей келе жатқан сұрақтардың бірі Қонаевқа қарасты ауылдардың жұмыссыздық мәселесі. Оған қоса сөз алғандар Шеңгелдідегі шаруаларға қолдау көрсету керектігін жеткізді. Біздің шаруалардың проблемасы бар ғой. Былтырларына пияз мәселесі өтпей жатты. Су мәселесі барды. Енді оған байланысты да
қала әкімі өзінің жауабын берді. Алдағы уақытта мысалы шаруалармен тағы да бас қосып, сол өңірге барып, сол туындаған мәселелерді бірге шешіп, талқылап, жаңағы облыстағы басқарма басшыларына шақырып, осы бағытта жұмыс жасайтынын айтты. Жиында сөз болған тағы бір мәселе қаладағы саяжайлар жағдайы. Ондағы инфрақұрылым көңіл көншітпейді. Соңғы уақытта балалардың тіпті мектепке барып қайтуы да қиындап кеткен дейді жиынға қатысушылар. Асхат Бердіханов бұл мәселе кезең-кезеңмен шешілетін жеткізді. Мұны мәслихат төрағасы да қостап отыр. Айтуынша, ең бірінші кезекте саяжайлар маңында түсетін жаңа шағын аудандардың инженерлік желілерін орнату жұмыстары басталды. Алдағы уақытта мен самаларды кер жаңағы шағын аудандар түседі, сөртінші саяжайға жақын, сол жерден мектеп салынатын болады, жаңағы әлеуметтік нысандар бой көтереді, сол жерге жаңағы оқушылардың жаңа тасымалдауын айтып жатыр ғой. Биыл инженерлік желілерге қаражат бөлініп жатыр, биыл инженерлік 24-ші жылы инженерлік жүйе бәрі тартылатын болса, енді жылдан бастап уже құрылыс салуға рұқсат алып, ары қарай жұмыстар жүргізетін болады. Қонаевта агроөнеркәсіп кешені саласына қатысты жиын өтті. Оған өңірдің 20-ға жуық кәсіпкермен несие беру ұйымдарының өкілдері және мемлекеттік мекеме қызметкерлері шақырылды. Күн тәртібіне сәйкес шаруаларға несие беру қағидаттары мен субсидиялау мәселелері талқыланды. Жамбек шаруа қожалығының құрылғанына биыл 8 жыл. Алғаш даму қорының қолдауымен ашылған. Шаруашылықты кеңейту мақсатында кәсіпкер 2,5% несие алмақшы. Оған әрі қара сатып алмақ. Бүгінгі жиынына микрокредит алудың шарттары бойынша толық ақпарат алғанын айтады. У нас хозяйство в Жамбульском районе, Алматинская область, крестьянское хозяйство Жамбек. Біздің шаруашылық Жамбыл ауданында орналасқан. СПК Қонаев арқылы аз мөлшерде несие алу туралы сұрақтармен келдік. Бизнесімізді ұлғайтсақ деген ниеттеміз. Қазір сүт өнімдері жақсы өтуде. Мемлекет ұсынған қолдауларды пайдалану керек. Жалпы Атамекен кәсіпкерлер палатасымен 8 жылдай бірге жұмыс істеп келеміз. Қандай да бір мәселе болса да, бірден шешіп беруге тырысады. Басқосуда агроөнеркәсіп кешені саласындағы жобаларға несие беру тәртібі түсіндірілді. Сондай-ақ шаруалардың басты сауалы субсидиялау бағдарламасына да кеңінен тоқталды. Одан бөлек кәсіпкерлердің құқығын қорғау, салық жүйесіне қатысты бірқатар сұрақтар көтерілді. Мұндағы мақсат өңірдің экономикалық әлеуетін арттырып, кәсіпкерлерге қолдау көрсету. Кәсіпкерлер палатасы атамекенде ауыл шаруашылық өнеркәсіп бойынша салалық кеңес өтіп отыр. Бұл салалық кеңеске мақсаты ауыл шаруашылық өндірушілердің өздерінің түйткілді мәселелерін көтеріп, осы жерде жауап алу. Біздің Атамекен палатасының негізгі мақсаты бұл кәсіпкерлердің құқығын қорғау, кәсіпкерлерге түсіндірме жұмыстар жүргізу. Кездесуде кәсіпкерлер көкейтесті сұрақтарын қойып, тұшымды жауап алды. Олар мұндай жиындар алдағы уақытта да жалғасын тапса дейді. Жалпы Алматы облысында 136 мыңнан аса кәсіпкер бар. Камила Атынштай, Абзал Иманәлі, Жетісу телеарнасы, Қонаев. Қарақұрт жойылды. Өткен аптада Кеген ауданында жайылымды белгісіз құрт бүлдіріп жатыр деген ақпарат таралды. Расымен де зиянкес аптаға жетпейтін уақыт ішінде 2,5 мың гектарға жуық алқаптың қара топырағын шығарған. Осыдан кейін ауыл шаруашылығы министрлігі мен облыс әкімдігі білек сыбана кірісті. Рапс жапырақ жемірі екен анықталды. Зиянкесті жоюға арнайы техника мен адам күші жұмылдырылып, бүгінге 3,000 гектарға жуық аумақ заласыздандырылды. Шаруалардан шағым түсіп жатқан жоқ. Зиянкес көктемгі жаңбырдың көптігінен пайда болуы да мүмкін дейді мамандар. Десе де аудан жауаптылары қауіптің бетін қайтарып, қажетті шаралар толық жүргізілгенін айтады. Қазіргі күні нәтижесі бар. Бұл басындағы ақпараттық желіге шыққан құрттар қазіргі уақытта жоқ. Бүткіл емдеген жерлердің барлығын өздеріңіз көріп отырсыздар. Барлық құрттар қазір ешқандай да зиян келтіріп жатқан жоқ. Енді басқа да аймақта шығып жатқан жерлер бар. Оны да қазіргі берген техникалармен және ауылдағы шаруалар өздері қолдарынан келгенше емдеп жатыр. Бүгінгі күні енді алдындағыдай қорқатындай үрей жоқ. Нәтиже бар. Қараңызшы қандай керемет сапсары гүл болып өсіп тұрған даламыздың біразын жапырып кетті. Осыны енді үкіметтің көмегімен барлығы тоқтады деп айтуға болады. С
Сел салдарынан Кыргызстанның 3 облысында төтенше жағдай режим енгізілді. Бұл туралы Бишкекте өткен брифингте елдің төтенше жағдайлар министрлігі басшысының орынбасары Орматбек Шамырханов мәлімдеді. Ол Ош, Жалал-Абад және Талас облыстарында төтенше жағдай енгізілгенін хабарлады. Кезек жаһан жаңалықтарында. 2030 жылдан бастап Еуропада пластикалық заттар қолданылмайды. Еуропарламент бір реттік ыдыс-аяқтың кез келген түрімен полиэтилен қаптарды пайдалануға тыйым салатын заңды мақұлдады. Заңға сәйкес сусын өндіруші компаниялардың қаптамасы қайта пайдалануға жарамды болу керек. Сондай-ақ мейрамханаға келген әр мейманға өзімен бірге бөлек екі ыдыс алып жүру міндеттеледі. Айта кетейік, мұндай заң алғаш ақштың Калифорния штатында 2016 жылы күшіне енді. Ақш жоғарғы соты Гранд Пас шаһарындағы оқиғадан кейін үйсіздер мәселесіне қатысты істі қарауға кірісті. Сотта тұрғылықты жері жоқ азаматтарға бей-берекет көшеде ұйықтауға тыйым салу мәселесі тыңдалып жатыр. Ал статистикаға сүйенсек, Ақшта баспанасыздар саны рекордтық деңгейге жеткен. Бұл істің басталуына Орегон штатындағы кішкентай Гранд Пас қалашығында көшеде түнегендерге $295 көлемінде айыппұл салу түрткі болды. Шара қаладағы саябақтарда көбейген баспанасыздар лагерлерін шектеу мақсатында қолға алынды. Алайда Калифорния штаты билігімен батыстағы аймақтар оны конституцияға қайшы деп таныған. Кенеді алапат тасқыннан 38 адам опат болды. 11 мың тұрғын үйін тастап, қауіпсіз жерге көшуге мәжбүр. Бұл туралы Қызыл Крест өкілдері хабарлады. Қазір апат аймақтарында құтқару жұмыстары мен тасқынға қарсы күрес шаралары жүріп жатыр. Айта кетейік, Кенеді нөсердің толастамай тұрғанына бірнеше апта болды. Соның салдарынан елдің біраз бөлігін су басты. Метеорологтардың айтуынша жаңбыр келесі аптада тоқтамайды. Осыған байланысты билік өкілдері азаматтарға жаппай ескерту жасап жатыр. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Еркебұлан Жақыбай, Жетісу телеарнасы. Талғар ауданында пара алған судья мен сот приставына қатысты сот үкім шығарды. Олар жас баланың жыныстық тиіспеушілігіне қарсы аса ауыр қылмыс жасаған адамға қатысты іс бұрмалаған үшін 2 миллион теңге пара алған. Іле аудандық соты судья Байғалиевті 4 жылға бас бостандығынан айырды. Ал Делдал Райымбековке 20 миллион теңге көлемінде айыппұл салды. Айыппұл мерзімінде өтелмеген жағдайда қылмыстық кодекстің 41-ші бабына сәйкес күдікті бас бостандығынан айырылады. Айта кетейік, қызметін асыра пайдаланған тұлғалар енді өмір бойына мемлекеттік қызметте еңбек ете алмайды. Еңбекші Қазақ ауданында бір айдан аса уақыт бұрын жоғалған 3 жастағы Айя София кісі қолынан мерт болуы мүмкін. Аймақтық полиция департаментінің басшысы Закон кезеттегі сұхбатында осылай деп мәлімдеді. Ведомство кәмелетке толмағандардың жоғалып кету фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатқан хабарлады. Қылмыстық кодекстің 99-ші бабының 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерулердің бірыңғай тізілімінде кәмелетке толмаған адамды өлтіру дерегі тіркелген. Құзырлы органның хабарлауынша осы қылмысты жасады деген күдіктілер ұсталып қамауда отыр. Естеріңізге сала кетейік, Күш ауылының 40 жастағы тұрғыны 3 жасар қызының 17-ші наурызда іс-түссіз жоғалғанын хабарлаған. Содан бері жаппай іздеу жүрді, нәтижесіз болды. Алматы облысында 3 мамырдан бастап халықаралық Тенгри ультрамарафоны басталады. Бүгінде жарысқа қатысуға 1500-ден аса адам өтініш білдірген. Қатысушылар үшін 7, 20, 25 және 50 шақырымдық арақашықтықты белгілеген. Сондай-ақ балалар мен велосипедшілерге арналған жарыс та қарастырылған. Аталмыш марафон Тамғал Тас шатқалдарына өткізу жоспарланып отыр. Биыл сақтық шараларына да аса мән берілген. Халықаралық марафонның өтуіне облыстық туризм басқармасы ұйытқы болған. Жалпы орталық Азиядағы ең ірі марафон 2015 жылдан бастап дәстүрлі түрде өткізіледі. Негізгі мақсат елдегі тарихи көрікті жерлерді насихаттау, салауатты өмір салтын дәріптеу. Деген 3-ші майдан басталады, бізге 3 күнге созылады ол, 3-ші, 4-ші, 5-ші. Әр адам қазіргі таңда интернет желісі арқылы Тенгри Ультра деп жазып, 2024 деп сол жерден регистрация өте алады. Кез келген адам өзінің дистанциялары бар, бөлек-бөлек сол жерден алып, ол жерде одан басқа және де балаларға арналған дистанциялар бар. Жаңағы айтып кеткендей, дистанциялар итпен және де жаңағы үй жануары итпен арналған және де вело станциялары болады. Редакциямызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай, арнамыздан алыстамаңыз.